Bismillah. Barşanızğa olan selamım olsun balapanlarım. Al kaniki balalar. Jaqsılap jayqasıp alındar. Bugün ben sendirge bir kızık ertegi dayındap geldim. Ataşım, tezirek bastayıq şu. Al, bastasak bastayıq. Ерте-ерте-ертеде күйік деген қаланың маңындағы Жылуан өзенінің бойында кемпір мен шал өмір сүріпті. Олардың қартайғанда көрген Есен есімді жалғыз баласы болыпты. Есеннің әкесі отбасын асырау үшін күнделікті дарияға ауыз алып, нәпақасын сонымен табады екен. Ал анасы болса, күнде бақшалық жердің басына барып, күн ұзаққа кетпені қолынан түспейтін болыпты. Есеннің өзі әлі бұғанасы қатпаған жас бала болғандықтан бір мезгіл үй жұмысын істеп, содан соң ауқаттан артылған балықты қала базарына апарып сатып келеді екен. Сөйтіп жүргенде бір күні ұйқыға кетер алдында Есенге бір тосын ой келіп, оны дереу қағаз бетіне жазып, анасының жастығының астына жасыратты, өзі ұйықтап қалады. Азанда анасы төсегін жиған кезде жастығының астынан бір қағаз тауып алыпты. Ондағы жазу мынау екен. Анасының Есенге күнделікті берешек ақшасы, балықтарды тазалаған үшін 50 теңге, отын жинаған үшін 30 теңге, тіл алғыш бала болған үшін 50 теңге, от жаққан үшін 50 теңге, барлығы 180 теңге. Кешке Есен базардан келсе, анасы оның сұраған ақшасын дайындап қойған екен. Бала ақшаны көргенде қатты қуанады, алайда анасы теңгелерге қоса бір жапырақ қағазда қалдырыпты. Онда былай деп жазылған екен. Есеннің анасына беретін қарызы. Осы үйде өткізген 10 жыл бақытты өмір үшін ештеңе. 10 жыл ішінде ішіп жеген үшін ештеңе. Ауырған кездегі бағым күтім үшін ештеңе. Жақсы ана болған үшін ештеңе. Барлығы ештеңе. Қағазды оқыған Есен ұялғаннан қызарып кетіпті. Содан соң бақшалықта жүрген анасына жүгіріп барып, кешірім сұрап, ақшаны қайтарып беріпті. Мінекей балалар, бүгінгі ертегі осымен аяқталды. Бүгінгі ертегіміз сендерге ұнады ма? Иә! Yeah! Жарайсыңдар менің ақылыларым. Ертегіні мұқият тыңдағандарыңа қарағанда, ертегінің мәнін жақсылап түсініп алған сияқтысыңдар. Ал ендеше осымен қоштасайық. Барлықтарыңа Алланың сәлемі болсын. Амандықта жүздескенше.